Алатаудың асқар шыңдарының бірінде ешбір өзенге жалғанбаған, ешбір жылғамен қауышпаған жалғыз көл бар еді. Оны ел Жетім көл дейтін. Ғасырлар бойы сол көлдің айдынында аққулар қонып, тыныштықты күзетіп келді. Бұл өлкеде бір жазылмаған заң бар еді. Аққуға ешқашан оқ атылмайтын. Аққу қасиет, аққу аманат болатын. Бірақ тамыздың бір күндері сол тыныштық бұзылды. Үй ішінде албырап жатқан бір бала бар еді. Тынысы әлсіз, еденде қалжырап әке жатыр. Ал ана түн күзетіп отыр. Жүрегі үміт пен үрейдің арасында. Күндіз келген тәуіп шалдың сөзі ананың санасынан кетпейді. Аққу мен баланы аластаңдар. Таң таяды. Тамыздың бозала таңы атты. Сол сәтте таудың басындағы Жетім көлде аққулар ұйықтап жатқан. Аппақ айдын, аппақ қанат, аппақ тыныштық. Көл жағасына ана келді, жүрегі алай-дүлей, жалғыз үміт, жалғыз ұл. Шыршаның қалқасында мылтық үн қатты. Көл үстіндегі тыныштық быт-шыт болды. Аққулар дүркіреп ұшты, таулар жаңғырықты, аспан теңселгендей болды. Бір аққу жараланды, тағы бірі айдында жайрап қалды. Қан аралас мамық көл бетінде қалқып жүрді. Аққулар қоштасып ұшты, мезгілсіз мұңмен. Ал Жетім көл бұрынғыдан бетер жетім қалды. Таң сәріде жылқы бағып жүрген қарт мылтық даусын естіп жетті. Ашынған үнмен сұрады: аққуды неге аттың, арың бар ма? Ана мылтықты көлге лақтырды. Көз жасын тыя алмады, бар шындықты айтып берді. Қарт ауыр күрсініп, қасиетке қол көтерген адам қасіреттен құтыла алмайды. Ана ауылға қайтты, бірақ үйге үміт емес қасірет алып келді. Төсекте жатқан баласы мәңгілікке көз жұмған еді. Сол сәттен бастап ананың санасы сергелдеңге түсті. Ол бірде жылайды, бірде күледі. Көкке алақанын жайып, мен атпадым, кешіре көр жаратқаным, дейді. Ал тауда аққу әні өшті. Аққулар қайтып оралмады. Жетім көл орнында қалды. Ортаймайды да, толмады да. Жағалауын жасыл жалбыз жапты. Бірақ қасиет сол кеткеннен қайта келмеді. Аққулар туралы аңыз көп, бірақ ең шындығы осы. Аққулар тек тыныштықта ғана ұйықтайды, ал бір шошынса, екінші рет ешқашан оралмайды.